Сәлем, достар! Менің каналыма қош келдіңіздер. Сіздермен болған мен, Айка. Және де біз бүгін «Жау ене» деген сериал түсіреміз. Ал ендеше кеттік, бастайық. Так, келін, шай қойсаңшы. Азанмен тұрып алып, адам деген шай қою керек. Кәусар, не істеп тұрсың? Барып сабағына бармайсың ба? Жоқ, жоқ, бүгін неме ғой, воскресенье ғой, ертең барам. А, жарайды онша. Аха, мам, қазір. Мама демеші мені, ұқтың ба? Ой, балам, кеп қойдың ба, тұрдың ба? Жұмысқа бармайсың ба? А, мама, мама, қазір барам ғой, иә. Қазір бір рет отырып алайыншы, қазір барам ғой. Жақсы. Так, қазір, мам, үстел жиналайын. Мам деме дедім ғой. Кәусар, сен сабаққа бар, барып келсе сабаққа. Ой, мама, айттым ғой және ана воскресенье болмайды ғой сабақ. А, ой, ұмытып кетіппін ғой. Ой, алла, мен қыдыруға кеттім. Аха, а, қазір мен кеттім, мама, жұмысқа. Аха. Ой, есікті ашпаппын ғой. Мә, кілт сенде, мә, өзің ашып ал. Ой, ладно, қазір ашып бере салайыншы. Міне, ашық тұр. Ок, сау болыңыздар, кешке кездескенше. Аха, аха, сау бол, келін. Ой, аха, аха, сау бол, сау бол, келін. Азанмен тұрып, келін деген шай дайындау керек, ұқтың ба? Ендігі жол ерте тұр, дайындайсың ерте тұрып. Ой, алла, міне шай. Шай емес, кофе демейсіз ба? Ой, иә, кофе дегендей. Маған неме демеші, мам демеші. Келесіде ерте тұрып, үй жинайсың, ұқтың ба? Эх, жарайды, мам. Мам деме дедім ғой. Ішіңіз. Эх, мхм, жинап қоям ертең. Ертең емес, даже бүгін де жинайсың, ұқтың ба? Қазір нан жайып, қолмен жаясың, ұқтың ба? Адам деген бір дүкенге бармайды, қолмен жаю керек. Бұл саған үлкен қала емес, түгел жерде нан болатындай. Жарайды, мам, бірақ мен жая алмаймын ғой. Жая алмасаң да, жаясың, маған бәрібір, ұқтың ба? Ту, мам, жарайды. Тух, мам неге маған ұрса береді? Мен бәрін естіп тұрмын ғой. Ой, иә. Келін, бар да нан жай дедім ғой мен саған. Кәусар, не істеп жүрсің? Ауырып, қыдырудан қайтып кеттім. Мам, не сабақ, сабақ дей бересің? Ой, өзі неме, ұмытып кете беремін ше. Ой, алла, мам, қызық, қызықты нәрсе айтпайсыз ба? Біз ауырып қайтып кеттім мен. Бар, нан жай, келін. Ой, жаям ғой. Үйрен жайып. Ой, алла, сонда жая алмай тұрасың ба? Ауылға барсақ, ата әжемен, ата әже күнде нанды қолмен жайды, қолмен жаяды. Қамырды қой мында и жай, ұқтың ба? Жарайды, келін, дәрі бер маған. Ой, алла, сабаққа бармаймын ертең. Барасың ертең. Ой, алла, туф. Келін, дәрі бер маған. Аха. Так, бір барып ұйықтап алайықшы. Ей, шай беріп жатсың ба? Аха. Ермек, Ермек келіпті ғой. Қараңғы батып кетті ғой, қазір ұйықтау керек. Түн болыпты, ұйықтайық. Мына келін де бір өзі ертең ерте тұрмаса, жаным бір шығар. Түн болыпты, ұйықтайық. А, иә, иә, ұйықтайық, ұйықтайық. Ой, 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 ұйықтайық. Кәусар, сен мен жаққа жат. Аха. Ерте жатыңдар, е. Иә, ұйықтаймыз ғой. Ой, алла, өзі шаршатып бітті. Бәрі ше, әсіресе мына келін. Ал достар, ұнап жатса лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Мама неғып ерте тұрмаған? Сол, мен ерте тұрғанды жақсы көремін. Свет қайда мынаның өзі? Ладно. Мына жақтан светін жағайықшы. Қазір ол көршіге барып әңгімені айтып келсем. А, мам, тұрдыңыз ба? Иә, иә, қайырлы таң. Қайырлы таң, қайырлы таң. Так, мен көршіге кеттім. Өзімнің свежий өсектерімді айтып келемін. Жақсы, жақсы, мам. Сосын мені шақыра бермеңдерші. Алдын жолғыдай ұят болып жүрмесін. Аха, аха. Үйді жинап қой сен. Туф. Туф демеші маған. Жина. Жарайды. О, көрші қайда екен? О, көрші, менімен бірге шықтың ғой. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жақты, жақсы, сол отырық қой. Ана келін деген шаршатты ғой. Ойбай. Шай ішейікші. Дай таза ауада отырайық та. А, иә, ладно, таза ауада отырайық. Ей, көздер, неғып келдің? Баршы. Таза ауада отырайық па? Иә, иә, отыра салайық таза ауада. Так. Не істеп тұрсың сөз тыңдап, көздер? Бар кетші, бар ана жаққа. Бар кет. Сөз тыңдап тұрған несі? О, келін деген жаман ғой. Түк істемейді. Бір нәрсе істеген көрген жоқсың ғой оны. Отырсай кел. Менің келінім, келінім, келінді айтсай. Мам, шай ішеміз. Е, немене қылып келе бересіңдер өзі? Айттым ғой мен бағана, келмеңдер деп. Не келдің? Бар кетші, бар, сосын ішем. Шай ішеміз ғой енді. Бар, осындай кезде шақыр қаласыңдар да. Бар кетші, бар. Шай. Сөйлесіп отырық қой, көрмейсің ба не? Ой, Ермек балам. Аха, сосын ішем ғой. Сосын ішем. Бар, бара ғой. Так, жарайды. Кешіріңіз. Ойбай, біздің келін түк істемейді ғой. Нан жая алмайды ғой, білесің ма, масқара. Ертең ауылға барсақ қайтып келін болады ана қыз. Ойбай, масқара. Ойбу, жаман бопты саған. Иә, сол жаман болды ғой. Бір үй жинай алмайды ғой. Құрысын, қандай-қандай келін мынау. Соны айтам өзі. Жаман келін ғой бір өзі. Нан жая алмайды ғой. Мама, жеңгемді неге жақтырмайды екен? Шынды ма анау айғайлап тұрған несі? Ойбай, мен айғайлап кеттім ғой. Масқара. Нан жая алмайды, бір нанды. Ой, Кәусар, неғып түстің өзі? Барсаңшы сабағына. Ой, мам, мам деме, кетші бар ана жаққа. Сөз тыңдамай өзі. Ойбай, бұл қандай-қандай келін? Иә, айтпайсың ба сол? Не келе бересіңдер, не келе бересіңдер қайта-қайта. Кеттім мен, давай. Шайға шақырып болмады ғой осылар. Үйде жүрсең шайды дайындамайды. Осы жақта бір жаққа кетіп қалсаң дайындап қояды. Так, есік жөндеу керек еді осы бір. Сынып қалған ба, я ашылмай қалыпты. Не жерге қойып жатсың? Басыма қоймадың ба таза? Мынау не, осыны жей ма адам? Таңғы асқа осыны жей ма? Сендер осындай жейсіңдер ма не күнде? Бұл сендерге айналайындар үлкен қала емес. Осыны жей ма адам? Басқа тамақ дайындамайсың ба? Ішпеймін мына тамақтарыңды. Нанды жайдың ба, айтпақшы? Жоқ, мам, мамочка, мамочка демеші мен. Жоқ, мам, дайындамадым, жаймадым нанды. Жындысың ба? Мен саған дайында дедім ғой басында ғана. Бар, жай нанды. Қаншама рет ескерту керек саған? Аха, қазір жаям. Жай бар. Ал, достар, осымен біздің бірінші бөліміміз аяқталды. Всем пока!